Алматылықтар өзен арнасы маңына тастаған қоқыстар үшін 70 мың теңгедей айыппұл арқалайды. Бұл туралы Қарғалы өзені бойында жүргізілген рейд барысында Наурызбай аудандық ішкі істер басқармасының мамандары айтты. Тексеріс кезінде қандай олқылықтар анықталды? Тиісті орган өкілдері қалай әрекет етеді? Толығырақ тілші бейнематериалында. Алматы қаласы экология департаментінің бастамасымен әр сәрсенбі өзен көлдің маңайына тексеріс жүргізіледі. Мониторингтік жұмыстарға жауапты орган өкілдері қатысып, заңсыз салынған құрылыс нысандары мен қоқыс орындарын анықтайды. Бүгін олар Наурызбай ауданына қарасты Қарғалы өзені бойына тексеріс жасады. Газ қорындары, архитектура бар бізде, урбанистика бар, бассейнова инспекция бар. Толықтай осы жағалауларды тазалау бойынша айналысатын организациялардың барлығын шақырған болатынбыз. Осы тиісті органдардың аудан әкімдіктері де қатысып, осы барлық сұрақтарға жауап беріп, осы сұрақтарды шешуге толықтай атсалысады. Қарғалы өзен арнасының басты мәселесі қоқыс. Пластиктен жасалған бөтелгілер мен тұрмыстық қалдықтар жетіп артылады мұнда. Тіпті құрылыс материалдарында судың жағасынан табуыңыз бек мүмкін. Жеке кәсіпкерлерге мысалы 30 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Яғни ол 103.500 теңге болады. Айыға жеке тұлға ретінде болса 20 айлық есептік көрсеткіш дегеніміз ол 63-69.000 теңге болады. Бұны енді анықтау кейде уақытында ұсталған болса, ол бұл анықтау мүмкін емес. Сондықтан бұл аудандық әкімшіліктердің көмінде солардың қарауында жатады да, бұл әрбір өзендер, көлдердің жағалауларын және тазалайтын мекемелер тендерді соны ұтқан кезде солар тазалау керек. Жағалау бойымен алысқа ұзай алмадық, себебі заңсыз салынған ғимараттар бүгіт. Ал өзен маңайындағы кез келген нысан су қорғау белдеуіне сәйкес болуы тиіс. Мәселен, Қарғалы өзені бойындағы ғимараттар 35 метр қашықтықта салыну керек екен. Су қорғау белдеуіне құрылыс нысанын заңсыз салған жағдайда әкімшілік хаттама толтырылады. Әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 360-шы бабы бойынша, бірінші тармағы бойынша сотқа жіберіледі. Сот шешімі бойынша ол жерлерде айыппұл салынып, құрылыс нысаны салынған құрылыс нысаны бұзылады. Бұзылу туралы шешім қабылданады. 57 шақырымға созылып жатқан Қарғалы өзенінің бойына рейд жасау барысында әкімшілік хаттамалар толтырылып, айыппұл салынды. Ендігі кезекте тиісті орган өкілдері ескертулер бойынша жұмыс істейді. Гүлмұрал Изатқызы, Рашидин Якупов, Алматы телеарнасы.